Энергоуправление жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өңіріміздегі ірі кәсіпорындардың бірі. 200-ден аса еңбеккері бар бұл мекемеде әртүрлі ұлт өкілдері шоғырланған. Сол себепті мұнда қазақ тілі курстарын өткізу қолға алынып, жұмыс бүгінгі күні өз арнасында жүріп жатыр. Энергоуправление мемлекеттік тілді дамытуға барынша тырысады. Бұл жұмыс бізде жақсы қойылған. Қазақ тілін кабинеті ашылған. Жұмада екі рет сабақтар өтеді. Барлық ақпарат қазақ және орыс тілінде беріледі. Қазақ тілін оқыту курстарының ашылғанына 5 жылдан асты. Тұрақты түрде аптасына 2 мәрте кәсіпорын еңбеккерлері сабақтарға қатысып тұрады. Жалпы кәсіпорын басында 236 адам қызмет етсе, олардың айта кету керек басым көпшілігі өзге ұлт өкілдері болып табылады. Енді баршамыз үшін осы Қазақстан орта отанымыз ғой, сондықтан да осы менің әріптестерімнің мемлекеттік тілді үйренем деген ынталары өте зор, қыластары өте ыстық. Жалпы сабақтарда, аптасына екі рет жүретін сабақтарда, мынау аты Ертіс Баянұлы өңіріне жақсы танымал тіл маманы, филолог өзімнің ұстазым Кеншікова Шолпан Доқтырбайқызының әдістемесін көбірек қолдануға тырысамыз. Қазақ тілін мен кешкентай кезімнен бастап білемін. Өзімнің ана тілім татар тілі болғандықтан, мен қазақ тілін жақсы білемін, түсінемін. Мектеп жылдарында қазақ тілі бойынша қалалық олимпиадаларға қатысып, орындар алдым. Қазақ тілі еліміздің мемлекеттік тілі. Қоғамдық жерлерде қазақша сөйлеуге тырысамын. Осы тілді білгеніме өте қуаныштымын. Курс барысында грамматикадан гөрі ауызекі сөйлеуді үйретуге көп басымдық беріледі. Өзара сұхбат құра білу, ойын жинақы жеткізу сынды талаптар бойынша оқытылады. Қажетті оқу құралдарының барлығы жеткілікті, аударма жұмысы да бірізді атқарылуда. Қажеттілігіне қарай құжаттар мемлекеттік тілде жүргізіледі.